Дин мәселелер бойынша республикалық ақпараттық түсіндіру тобының мүшелері еліміздің бірқатар өңірлерінде алдын алу жұмыстарын өткізді. Мамандардың кездесудегі көздейтін мақсаты халықтың дінтану сауаттылығын арттыру, қоғамда дәстүрлі рухани адамгершілік құндылықтарды қалыптастыру, діни экстремизмнің алдын алу болып табылады. Сонымен қатар дін саласындағы өзекті мәселелер өскелең ұрпақ арасында дәстүрлі діни сананы қалыптастырудағы тиімді және жүйелі жұмыс бойынша жаңа әдістер мен идеялар ұсыныстар сондай-ақ жастармен жұмыс кезінде тәжірибе және арнайы дағдылар алмасу мәселелері талқыланды. Елімізге сырттан келіп еніп жатқан өздерінің әртүрлі идеологиясын елімізде жастарымыздың арасында әсіресе жайып, осы еліміздегі бір діни тұрақсыздықты өздеріне қалыптастырып, өздеріне сол жағынан өздерінің идеологиясын кең жаю мақсатында жүріп жатқан әртүрлі жұмыстардың біз солардың алдын алу мақсатында халқымызда бір діни проблемаларда бір иммунитет қалыптастыру мақсатында әртүрлі жаңа айтқанымызда әлеуметтік топта өкілдермен кездесіп жатырмыз. Біз егер өзіміздің орнымызда отыра беріп дін мәселелерін зерттеуімізге де болатын еді, бірақ біз халықпен де осылай кездесуіміз қажет. Неліктен дейтін болсақ, біз бұл халықтың арасына еніп олардың сұрай алмай жүрген сұрақтарына жауап береміз, олардың көкейінде жүрген әртүрлі мәселелерге осылай жауаптарын беріп, оларды дұрыс ақпараттар жеткізу арқылы оларға осындай бір бойларында алдарына келіп жатқан діни мәселелерде бір иммунитет қалыптастырып, және олардың бойларында осы келіп жатқан мәліметтердің бәрін дұрыс сүзгіден өткізе білу үшін сондай бір жұмыстар жүргіземіз.